Елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Биыл түлектер жаңартылған форматта сынақ тапсырады. Еліміз бойынша 136 мың түлек оқуын аяқтаса, соның 95 мыңнан астамы жоғарғы оқу орнына түсу үшін сынақ тапсыруға ниет білдірген. Бұдан бөлек 6300-ге жуық оқушы алтын белгіден үмітті. Биыл бұл сынақ жаңа форматта өтеді. Алдымен оқу ордаларының қабырғасында дәстүрлі емтихан, кейін жоғары оқу орындарына түсуге арналған тест тапсырады. Оқушылар 5 пән бойынша 120 сұраққа жауап беруі тиіс. Олардың ішінде үш негізгі пән болса, тағы екеуін оқушының өзі таңдауға құқылы. Главное успокоиться. Бастысы сабыр етіңіздер. Қорықпай, асықпай сұрақтарға жауап беріңдер. Сұрақтар мектеп бағдарламасына сай жасалған. Сәттілік тілеймін. Оқушылар жаңа форматқа сай 3 сағат 30 минуттың ішінде 120 сұрақтың жауабын тауып үлгерулері тиіс. Шектік балы 50 ұпай. Айта кетейік, жаңа үлгідегі білім сынағы бүгін басталып, 1 шілдеге дейін жалғасады. Ұлттық бірыңғай тестілеу еліміздің 165 пунктінде өткізілмек. Қобалжу кішкене бар әрине, бір 100 балл алсам, соған рахмет айтамын. Қосымша қазақ әдебиеті мен тарихты. 90-100 балл. Ашықты. Енді жо бойы дайындыққа бардық, репетиторсы